Қазының етін біз белгілі бір мереке қарсаңында базарлардан сатып алып үйренгенбіз. Ал ол жерге еттер көбіне кішігірім жеке шаруашылықтардан келіп түседі. Ал үлкен шаруашылықтар елімізде әзірге көп емес. Ақмола облысы Сортаңды ауданында бірер күннен соң қаз бен үйрек етін шығаратын үлкен құс фабрикасы іске қосылмақ. Қаздың немесе үйректің еті тауықтың етіне қарағанда айтарлықтай майлы болғанымен пайдалы. Егер тауық майы канцерогеннің қайнар көзі болса, қаздың майы адамға қимылдауға және жылуды реттеуге қуат береді. Бұл етте А және С дәрумендері, Б дәрумендерінің толық жиынтығы, соның ішінде тапшы B12 кездеседі. Сондай-ақ селен, мырыш, марганец, темір секілді дәрумендерге ілеспелі минералды компоненттер мен адам ағзасына қажетті кальций, магний, фосфор, натрий және тағы басқа элементтер бар. Бұдан басқа қаз етінің құрамында үлкен мөлшерде пайдалы амин қышқылдары бар. Сол арқылы адам ағзасында түрлі уыттар мен вирустарға қарсы күресетін қарсы денелер пайда болады. Бұл еттің құнарлығы 100 граммға 400 килокалорий. Алайда егер етті терісіз тұтынған жағдайда оның құнарлығы 2,5 есе төмендейді. Дегенмен қаз еті танымалдылығы жағынан тауық етіне жол береді. Оның себебі қаздарды өнеркәсіптік деңгейде өсіру қиыншылықтарында. Егер де тауықтарды торларда жарықсыз аулаға шығармай ұстап, олардан жеуге жарамды ет алуды фермерлер әлде қашан үйренген болса, қаздармен олай жасау мүмкін емес. Өйткені оларға қозғалыс, су, жүретін аула қажет. Біз тәуекелге бел будық. Қазақстанда әзірге қаз бен үйрек етін шығаратын үлкен кәсіпорындар көп емес. Негізінен қосалқы шаруашылықтар шеңберінде ғана. Кішігірім фермалар бар, бірақ ауқымды фермалар жоқ. Мен ойлана келе бұл аймақтың тұрғындарын қаз бен үйректің еті қызықтыру керек деп шешіп, іске кірістім. Жұмыртқалардың алғашқы партиясын фермер Ресейден алып келген. Ол жұмыртқалардан шыққан мына қаздар суыққа төзімді, біздің қатаң климатқа жақсы бейімделген, ал ең бастысы етті салмақты тез жинайды. Линда тұқымының 4000 жұмыртқасы басып шығарылған. Балапандардың барлығын дерлік ауыл тұрғындары сатып алған. Инкубатор 20000 жұмыртқаға арналған. Сондай-ақ 1000 шаршы метр жерге құс қамайтын күрке соққан. Ол жерде бір уақытта 3000 құс 3 айға созылатын кезеңде өсірілетін болады. Акимат пошел нам навстречу. Бізге Шортанды ауданының әкімдігі қолдау көрсетіп, жер таңдаумен оны алуға жәрдемдесті. Кейін сатып алу мүмкіндігімен 5 жылға жалға 2,8 гектар жерді бөліп берді. Біз ашылғаннан соң бұл жерді толықтай сатып алсақ деп отырмыз. Бұл жерден шығатын еттер экологиялық таза, органикалық өнім болмақ. Себебі фермерлер оларға ешқандай да гормондар мен антибиотиктер қосылмаған табиғи азықпен азықтандыруды жоспарлап отыр. Мысалға қыстың өзінде олар мынандай арнайы жәшіктерде өсірілген арпалармен қоректенетін болады. Шөп 7 күнде өсіп шығады. Қыста оларды өсіру үшін жылуы бар арнайы бөлме қарастырылатын болады. Жобаның жалпы құны 110 миллион теңге көлемінде. Бастапқы кезеңде аз сома салынған, алайда құрылыс пен жабдықтар қымбаттырақ түскен. Егер де кәсіпкерге өзінің кәсібін дамытуға қаржы жеткіліксіз болатын болса, ол даму қоры арқылы 20 миллион теңгеге дейін несие ала алады. Біздің құс өсірушілер дәл солай жасаған. Кейін бізге мемлекеттік бағдарламаның қолдауы ары қарай қозғалуға шабыт берді. Олар жұмыс істейді екен және кәсіпкерлерді барынша қолдайды екен. Ол қолдаудан бас тарту ақымақтық болар еді. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша 20 миллион теңгеге несие алынған. Қор арқылы несиеге кепілдік беріледі және де пайыз мөлшерлемесінде көмек қаржы беріледі. Біздің жағдайда қарыз 14% алынған. Оның 10% мемлекеттен 5 жылға көмек қаржы ретінде беріледі. Кепілдік беру, яғни банктен кәсіпкер несие алған кезде банктер кепілдік талап етеді. Егер де кәсіпкер кепілдікке жетпеген жағдайда даму қоры өзінің гарантиясын бере алады. Даму қорының гарантиясы бастауыш кәсіпкерлерге 85%-ға дейін, егер сумма 20 миллионға дейін болса, ал егер яғни кәсіпкерлікпен айналысатын шағын және орта кәсіпкерлік субъектілеріне 50%-ға даму қоры кепілдігін бере алады. Екінші көмек құралы ол бізде пайыздық мөлшерлемені субсидиялау, яғни 19%-ға дейін кәсіпкер несие алатын болған жағдайда 10% мемлекет субсидиялайды, ал қалған кәсіпкер төлейді. Болашақта бұл жерде тек қана ет қана емес, сонымен қатар терең өңделген ет өнімдерін шығаруды жоспарлап отыр. Кәсіпорын толықтай іске қосылған кезде біз мұнда қайта келіп ауылдағы жаңа кәсіптің қалай дамып жатқанын сіздерге тағы да бір көрсететін боламыз.